24 кезет арнасының эфирінде әлеует бағдарламасы армысыздар студияда Алмагүл Женіс қызы. Қаңтар айында Қазақстан бойынша 96900 белсенді жұмыс істеп жатқан шағын компания тіркелді. Соның ішінде елордадағы кәсіпкерлер саны қарқынды артуда. Ақпан айындағы есептеулер бойынша шағын және орта кәсіпкерлік нысандарының саны 56000-нан асып отыр. Бұл көрсеткіш өткен жылдың осы кезеңінен 7,1%-ға артық. 7446 заңды тұлға, 48607 жеке кәсіпкер мен 5 шаруа қожалығы тіркелген. Былтыр елімізде бюджет заңнамасы мен мемлекеттік сатып алу рәсімі барысында 579 миллиард теңгенің қателіктері анықталды. 2012 жылы бұл сома 552 миллиардтан асқан болатын. Құқық қорғау органдарына жол тартқан 620 іс бойынша келтірілген шығын көлемі 111,4 миллиард теңгені құрады. Сонымен қатар көлемі 365 миллионнан астам 2000-ға жоқ әкімшілік айыппұл салынды. Заң бұзушылықтарды анықтау нәтижесінде қазынаға 2 миллиард наса қаражат аударылды. Алматылықтар жыл басынан бері 174,2 миллиард теңгені ел қазынасына аударды. Бұл көрсеткіш салыстырмалы кезеңнен 5,1 миллиард теңгеге артық. Аталған сомадан 41 миллиард теңге жергілікті бюджетке тиесілі. Салық төлеушілермен ынтымақтастық орнату мақсатында алғашқы 2 айдың өзінде 1000-нан астам адам салық органдарының тексерісі кезінде анықталған заңбұзушылықтарды ешбір айыппұлсыз жоюға мүмкіндік алды. Нәтижесінде келтірілген шығын көлемі 1 миллиард теңгеге азайып, бюджетке тағы 14,3 миллиард теңге қаржы түсті. Сонымен қатар өткен 2 айдың ішінде астыртын айналымнан 32 мың алкогольді өнім тәркіленді. Заңсыз тауардың жалпы құны 8,2 миллион теңгеге бағаланды. Аймақтардағы бизнесті дамыту үшін несе беруге коммерциал банктердің қауқары шамалы. Мәселен, Қазақстанның 14 аумағындағы бизнеске берілген банктік несенің көлемі 1,5 триллион теңгені ғана құрайды. Корпоративті несиелердің басым бөлігі, нақты айтсақ, 81,5% Алматы мен Астана қалаларына тиесілі. Несиелендіру көрсеткіші ең төмен аймақ оңтүстік Қазақстан екен. Несе берудің көлемі жалпы көрсеткіштің 2% ғана құрайды. Ал Жамбыл мен Қызылорда облысы старында бұл көрсеткіш 1% деңгейінде. Осы орайда Қазақстан Даму банкінің несие ресурстарының керісінше аймақтарға бағытталғаны байқалады. Өткен жылдың өзінде облыстарға бөлінген қарыздың үлесі 99% көрсетті. 412,9 миллиард теңге көлемінде. Соның ішінде мысалы оңтүстік аймақтарға Жамбыл мен Қызылорда облыстарына 43 миллиард теңгеге несие берілді. Ал Қазақстан Даму банкінің инвестициялық несиелері тартылған ең ірі жоба бұл Атырау облысындағы полипропилен өндіретін зауыт. Қарызға берілген қаржы ұйымның жалпы несие қоржынының 41% құраған, яғни 169,4 миллиард теңге. Әзербайжан мемлекетінен Қазақстан экономикасына тартылған инвестиция былтыр 40 миллион доллардан астым. Жалпы екі ел арасындағы инвестициялық белсенділіктің арқасында 2005 жылдан бері бұл көрсеткіш 130 миллион доллардан асып отыр. Бүгінгі таңда ел аумағындағы Әзербайжан республикасының капиталымен 700-ден аса заңды тұлға жұмыс істесе, Әзербайжанда қазақстандық капиталмен 52 компания қызмет атқаруда. Ал Францияда тұтынушылар шығыны кенеттен қысқарып қалды. Бұған қаңтар айындағы автокөлік саудасының және электр қуатын тұтыну көрсеткіштерінің төмендеуі себеп. Қаңтар айында Франция тұрғындарының тауарларды сатып алу көрсеткіштері 2,1%-ға төмендеген. Автомобиль саудасы өткен жылдың соңғы айында 2,9%-ға артқанымен, ағымдағы жылдың алғашқы айында бірден 7,7%-ға қысқарып отыр. Ал қаңтардағы температураның орташа деңгейден көтерілуі электр қуатын тұтыну көрсеткіштерінің бір айлық есеп бойынша 6,3%-ға азаюына келді. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Естеріңізге сала кетейін, хабарымыздың электронды нұсқасы мен ұштабу.24.kz сайтында танысуға болады. Есепсіз дүние жоқ екенін естен шығармаңыздар, аман сау болыңыздар.